Бенгал шығанағында 640 балықшысы бар 40 кеме жоғалды. Қазір екі су көлігінің батып кеткені белгілі болды. Оның бортында болған 32 адамның 25-і аман. Қалған 7 адам хабар ошарсыз. Апат Үндістандағы Калькутта қаласынан 200 шақырым жерде болды. Қазір құтқарушылар қалған кемелер мен балықшыларды іздестіру жұмыстарын жүргізуде. Алайда қатты жел оларға кедергі болып тұр.